Шымкентте соттың тарапынан әкімшілік процеске қатысушыларға 46 мәжбүрлеу шаралары тағайындалған. Оларға ақшалай өндіріп алудың жалпы сомасы 3 478 166 теңгені құрады. Бұл жайында қалалық мамандандырылған аудан аралық әкімшілік сотының төрағасы Нұрдәулет Рахымбаев баспасөз брифингінде мәлімдеді. Шымкент қаласының мамандандырылған ауданаралық әкімшілік соты 2021 жылдың 1 шілдесінен бастап өз жұмысын бастаған. Бүгінде әкімшілік сотта жалпы штат бойынша 9 студия, 15 сот қызметкері жұмыс атқаруда. 9 айда атқарылған жұмыстар легіне назар аударсақ, 1272 әкімшілік талап арыз түсіп, өткен жылдың қалдығы ретінде 189 іс қосылып, жалпы саны 1461-ді құраған. Оның ішінде ең көп сотқа түсетін арыздар қатарын сот орындаушыларға қатысты даулар бастап тұр. Мамандандырылған ауданаралық әкімшілік сотында 2022 жылдың 9 айында 1272 әкімшілік талап арыз түсіп, ол өткен жылғы қалдықтан 189 іс болса, қалдық істерді қоса жалпы алғанда 1461 істі құраған. Олардың ішінде ең көп сотқа түсетін арыздар, сот орындаушыларға қатысты даулар ол 272, жер даулары 270, мемлекеттік қызмет көрсетуге қатысты даулар ол 111, мемлекеттік сатып алуға қатысты даулар 106, салық даулары бойынша ол 108, тұрғын үйге қатысты даулар 50. Осы аталған даулар жалпы түскен арыздардың 72.6% құрап отыр. Әкімшілік рәсімдік процестік кодекстің бір ерекшелігі болған процестік мәжбірлеу шаралары, оның ішінде ақшылай өндіріп алуға қатысты биыл 46 мәжбірлеу шаралары тағайындалған. Бұл іс бойынша қаржылай өндіріп алу туралы сот ұйғарымының барлық орындалып 3 478 166 теңге республикалық бюджетке толықтай өндірілген. Ақшалай өндіріп алуды қолдануда әкімшілік процестік қатысушылардың сот тарапынан белгіленген мерзімде соттың талаптарын толық немесе мүлдем орындамау, сондай ақ заңды күшіне енген сот актілерін уақытылы орындамау себеп болған. Осы аталған негіздермен сотпен мемлекеттік органдардың басшыларымен мамандары сенімді өкілдеріне қатысты 10, жеке сот отырушыларға қатысты 5, кәсіптік субъектілердің басшылары және жауапкер мен талапкердің сенімді өкілдеріне қатысты 5 ақшалай өндіріп алу қолданылған. Жалпы сотпен тағайындалған процестік мәжбүрлеу шараларының көпшілігі мемлекеттік мекемелер, оның ішінде Шымкент қаласының сәулет және қала құрылысы және жер қатынастар басқармасына қатысты болған. Қазіргі таңда ақшалай өндіріп алу туралы сот ұйғарымының барлығы орындалып, 3 478 166 теңге толығымен республикалық бюджеттің кірісіне өндірілді. Индира Есентай, Дулат Ергешбаев, Ақтелер арнасының жаңалықтар қызметі.